Өткен тәулікте Атырау облысының Орал өңірімен шектесетін ең шеткі нүктесі Индербор кентіндегі гидербекетте жайық өзенінің деңгейі 22 сантиметрге көтерілді. Бұл кейінгі 10 жылдағы ең жоғарғы көрсеткіш дейді Атырау облысының төтенше жағдайлар жөніндегі жедел штабы. Облыс орталығында және Индер, Махамбет аудандарында жаға бекіту жұмыстары жедел қолға алынды. Атырау қаласында 300-ге жуық техника мен 1000-ға тарта адам күшімен 100 шақырым жағалауды бекіту жүріп жатыр. Оған Атыраудағы барлық ірі компания тартылған. Бүгіннен бастап біз бұл жұмысқа тек қана арнайы құрылыс компаниялары емес, сонымен қатар еріктілерді, мемлекеттік мекемелерді, соның ішінде мектеп, аурухана сияқты әлеуметтік нысандардың да ұжымдарын жұмылдырудамыз.